Ассалаумағалейкум, Талант каналының оқырмандар, қалдарыңыз қалай? Сіздерге бір күшті жаңалығым бар. Біздерде интернет дүкен болған 234 KZ деген. Қазір сіздерге жаңалығым, бізде мотоциклдер сатып жатырмыз. Өте сапалы, жақсы, арзан бағадағы мотоциклдер сатып жатырмыз. Ең басты мықты ерекшеліктер бізде Қазақстанның барлық қаладарына, қалалы елді мекендерге жеткізу тегін. Осындай акция болып жатыр. Егер мотоцикл керек болатын болса, бізге хабарлассаңыздар, жақсы мотоцикл сатып алуға болады. Және оның оңтайлы тәсілдерін айтып кетейін. Телефоныңызда Chrome браузері болса, осыған кіресіз. Осы жерге 234 KZ деп жазсаңыз, сайтты ашуға болады мұнда. Мына жерден енді қолыңыздың сол жағында, оң жағына қарасаңыз менюдар бар. Бұл жерде көлік деген бар. Осы жерді бассаңыз, осы жерде мотоциклдердің бағаларымен, характерімен көрсетеді. Тікелей байланысқа шығу үшін ұнатқан мотоцикліңіздің төбесін басасыз. Мына жерде телефон нөмірлер бәрі тұр. Мына жерде қандай артықшылықтар бар, бәрі жазылған. Фотоларда міне. Осыны құлдатып, мына жерде, бұл жерде түртіңіз деген жерді бассаңыз, мына жерде сатушыға тікелей шығуға болады. Осы мотоцикл жайлы білуге және онымен байланысуға болады. Сіздермен Талант каналы. Лайк басып қойыңыздар. Ұнаған, ұнамаған жерлер болса, пікір жазыңыздар осы видеоның астына.